көріп отырсыздар, 1000 теңгенің билетін 5000-ға сатып отыр. Неге? Бұл жерде үлкен бір мафия жатыр. Үлкен емес, кішкентай мафия. Бұл жерде менің ойымша, кассадағы сатушылар, олар мына кісілермен жұмыс жасайды ғой. Доляда. Доляда. Сондай әңгіме болды, бұл жерде бір артық ойбай деп қарайтын дүние жоқ деп ойлаймын. Кассадан ғой, қате конкретно. Кассадағы действительно қайраттың фанатын қойып қой керек. Атак ақшаға. Жоқ, олар негізі айтты ғой, бір қолға 3 билет деп, иә? Айтты қой. Сөз ғой. Сөз. Камера түсірілмейтін жерлері бар деген сияқты. Короче. Бірақ касса міне жабық қазір. Жабық. Мына братанның қолына көрдің енді. Братан болған үлкен кісі ғой енді. Қанша билет бар? Бір 20-30 билет бар. Олардың да кінәсі жоқ деп ойлаймын. Олар да ақша сақтауымыз керек. Бірақ оны өзі қайрап контроль алатын болса мүмкіндік бар. Интернетпен сата салса оңай ғой, ең күшті вариант. Иә, негізі интернет. Бірақ енді интернет көтермей қалып тұр ғой. Сайт жұмыс істемей қалып тұр ғой. Сол үшін осындай кассаға қайтып барлығын әкеліп отыр. Көтермей қалып отыр, сайт дұрыс емес.